Hayırlı kеш. Hayırlı kеш hanımдар, қалдарыңыз қалай? Кім бар? Амина ханым сізді көріп тұрмын. Екінші Honor Nickel X. Кім екен? Есіміңізді чатқа жазып жіберсеңіз. Мүмкіндік болса, камераларыңызды қоссаңыздар. Бұл чат. Бұл видео өзім үшін сақталады. Басқа ешқай жаққа таратылмайды. Сондықтан камераларыңызды қосып, сұрақтарыңызды қойып отырсаңыздар болады. Так. Тағы бір 2 минут күтеміз. Амина. Так, тағы. Сәлем. Сәлем әле, қалайсыз? Что-то Так. әрең қосылды ғой, или только қосылдыңдар ма? Жоқ, біраз болып қалды Да? қосылғанымызға. Ага. Ой, онда, значит, у меня гонит. Ага, но девочки только подключаются сейчас. Қалай қосылады сразу. Мгм. Ақнұр бар ма? Ақнұр чатта бар ма? Зумда бар ма Ақнұр? Ақнұр ханым осындасыз ба? Ақнұр, Гүлшат, Амина. Мгм. Так, Ақнұр, по-моему, жоқ. Гүлшат әлі кірмеді. Онда Амина ханым сізден бастаймыз. Амина ханым, сұрағыңызды жазсаңыз. Жалпы сіз қазір видеоңызды жібердіңіз. Қандай запрос? Осы разборға сіз видеоңыз жібердіңіз. Жалпы қандай сұрақпен жұмыс жасағыңыз келеді? Жалпы өміріңізде не болып жатыр? Өміріңізде не өзгерткіңіз келеді? Психологпен жұмыс жасап көрдіңіз бе? Мен қазір өзімнің методикамды айтам. Оған дейін қандай сізде запрос бар? Соны дауыстап немесе жазып жіберсеңіз болады. Қазір мен сіздің видеоңызды ашамын. Так, Амины уже нету. Интересно. Так. Мгм. Видео, где видео? Мгм. Мгм. Амина ханым, сізге сұрақ, жалпы разборға запросыңыз қандай? Психологпен жұмыс жасадыңыз ба? Психологқа келгенде қандай запроспен келетін едіңіз? Сол нәрсені айтып жіберіңізші маған. Меня
сұрап жатсыз ба сіз или Иә, басқадан иә, бар ма? Негізі сізден қатып қалды андай естіліп жатқан жоқ дауысыңыз. сізден сұрап жатырмын, Амина. Басқа ханымдар әлі кірмеді, сізден сұрап жатырмын, аха. Жоқ. Мынау қай бақта мен просто жаңа көрдім тапсырма деген соң видео түсіріп жібердім. Негізі запрос дейтін не айтарымды ойламаппын оны, просто жаңа жұмыстан шықтым да. Бұрын психологпен жалпы негізі жұмыс жасаған жоқпын. Мындай негізі болады ғой хоть бы неде тяжесть болады өзімде денеде. Мгм. Сосын комп тұрған сияқты басында неден ойладым. Алқымда болады ғой қысып андай Мгм. медицинский тұрғыда зоб бірдеңе болар деп не істеңіз де бәрі гормон бәрі жақсы. Сосын андай психологический не емес пе екен деп негізі болады андай көп ашуланғанда не істегенде көп нәрсені андай айта алмаймын бар ғой ішіне ұстап қаламын. Мгм. Зажатости ма бір тяжесть андай денемде сондай бірдеңе бар сияқты өзіме андай ауыр сезім. Мгм. Мгм. Ауырлық сезімі бар. Мгм. Зажатость бар. Гормон бәрін тапсырып көрдім дедіңіз, иә? Міне қараңыз. Иә, медицинский жақта мысалы негізі бәрі нормаль нормаль деп айтты. Сосын может андай айтпай қалсын көп нәрсе болады ғой мысалы бір адамға андай жоқ деп айта алмау мысалы элементарно өзің коррекция істеңізде көп нәрседен білмеймін андай ыыы ұстап қала берем бар ғой сразу айтып не дейтін жоқ свободно істеу дейтін болады ғой. Мгм. Сосын даже андай походкада неден болады ғой легкая походка деп жүру менде андай білмеймін всегда андай ауырлық сезім неден Ауырлық болатын сияқты. сезімі Иә, тұр, иә? иә, Қараңызшы. сомкнуть былай бір зажатость Аха. бір не бар сияқты өзімде негізі. Қазір сіздің видеоңызды қарап отырмын. Қараңыз, сізде қазір түзу тұрған кезде сол жағыңыз басылып тұрған сияқты. Иә? Сосын қолдарыңызды қараңызшы, қолдарыңыздың жүрген кезде қолдарыңыз бір қатып тұрған сияқты. Тірі емес, просто бір не сияқты. Иә? Қатып тырысып тұр, міне былай тырысып тұр да, так, мына көрінбей қалады екен ғой. Тырысып тұр, в общем, түсіндіңіз, иә? Иыққа, міне просто иығыңызға мына жерге тек қана қолды как будто просто прикрепили. Сондай болып тұр. Содан кейін жағыңызда қысылып тұр. Кері айналып келіп видеоға қарап түскенсіз, иә? Жағыңыз қысылып тұр. Енді қараңыз. Сол жағыңыз неліктен басым болып тұр? Бұл жерде таз. Тазда оң жағыңызда компенсация, оң жағыңызда зажатость бар, жалпы тазда зажим бар. Зажим бар, ол компенсирует там сол жақпен компенсация береді. Өмірде не болып жатыр? Бұл жерде таз деген ол жаңағы өмірлік энергия деген нәрсені білдіреді. Жалпы сіз өмірде қандай адамсыз? Ашық адамсыз ба? Жоқ әлде коммуникацияңыз аздау ма? Сол жерді қараңызшы. Қаншалықты сіз коммуникацияға ашыласыз? Қаншалықты сіз адамдармен қарым-қатынасқа ашықсыз? Қаншалықты сіз өзіңіздің жаңа айттыңыз ғой, сезімдеріңізді айта білесіз, көрсете білесіз. Энергияңыз қаншалықты бар. Иә? Жаңағы қолыңызға байланысты, егер қолыңызды свободно, иә, емін-еркін қозғалта алсаңыз, сонда сіздің коммуникацияға ашықтығыңыз көрінеді. Қыздар, барлықтарыңызға сұрақ, қаншалықты сіздердің иықтарыңызда осындай бір ауыртпашылық жоқ немесе бар. Соған байланысты сіздікі сол жаққа басылып тұр. Сондықтан жаңа жамбасыңыз тоже солға қарай қисайған. Сондықтан осы жерде сізге сұрақ. Қарым-қатынаста қандай сұрақ бар? Задача ма, проблема ма? Тұрмыстасыз ба? Жоқ. Тұрмыста емессіз. Қарым-қатынас, ер азаматтармен қарым-қатынасыңыз қалай? Вообще негізі тек жұмыс үй андай бар ғой білмеймін өзімнің профессиялық неме қарағанда мысалы консультация не өткіземін адамдармен ол жақтардан как жұмыс жерінде өте жақсы не істеймін да как работа ретінде ол жақтан өте ашықпын адамдармен как не істеймін. Былай жеке өмірде негізі адамдармен танысуым сөйлесуім ол адам бастамаса негізі более интровертный осындай жабықтау адам кішкене көп ұзақ жатырқап сынап көп адамға бірдей ашыла беремін да ол адам келіп мына ұнайтын адам болмаса негізі қатты адам таңдайтыным бар жеке өмірде. Сосын көп андай сөйлескенде мен энергиям кетіп қалады негізі жай андай немін да кішкене сөйлесіп қалсам бір екі күн жатып демалуым керек өз өзіме келуім керек деген сияқты сол үшін көп не істемеймін. Сосын сол тұрмыс не романтик ол ер адамдармен қарым қатынас вообще ноль негізі жан жағында былай танысып адам вообще жоқ сол нәрсе. Ну,
жатырқайтын да сияқтымын ба білмеймін. Может, сол үшін до этого ешкіммен сөйлеспегесін, қарым қатынас болмағасын, әлі тұрмысқа шықпаған мысалы. Жасыңыз нешеде? 30-да. 30-да. Мына таздағы зажатость и қолыңыздағы жаңағы ашықтық, иә, ашық емес дедім ғой. Мгм. Сол қарым қатынастың белгісі. Одан кейін нақты бір ер азаматтарға қатысты, басқа да сұрақтарға қатысты бір көп эмоция, сезімдеріңіз бар сияқты. Айтылмай қалған. Мүмкін сізде талап жоғары шығар. Мүмкін сізде андай менің талабым сондай жоғары, немесе мен мүмкін сәйкес келмеймін деген нәрсе бар шығар. Иә, өйткені Мгм. кеудеңізде былай жабық та. Мгм. Кеуде тұсыңыз, мына орыстар солнечное сплетение дейді ғой, Иә, кеуде иә, тұсы. түсіндірмем. Аха, осы жерде де жабық. Қандай мамансыз? Немен айналысасыз? Негізі қазір педагогпын, бұрын негізі медицина медсестра, сосын дефектолог, педагог. Қазір педагог дефектологсыз, дұрыс па? Мгм. Мгм. Балалармен жақсы тіл табысасыз. Мгм. Балалармен жақсы тіл табысасыз, бірақ тек қана тіл табысу жұмыс деңгейінде ғана, иә? Иә, ата аналармен емес да, былай өмірде өзінің құрдастарым, ондай ер адамдармен вообще былай жеке таныстық жоқ. Мысалы, тек как балаларымның нелері болмаса, былай айналым тек подружкаларым, қыздар, бәрі мысалы бұрын медицинада жұмыс жасағанда кілең әйел адамдармен жұмыс жасағасын. Вообще ортамда ер адамдар жоқ. Мысалы, өзім ініммен, әке шешемнен басқа, ағайынымнан басқа деген секілді. Сол Ол үшін де сіз- бір жаңағындай танысуға, мысалы, көрмеген адам болғасын танысқым келмейді. Енді көрген адамды танысып, білмеймін, андай таныспаппын, былай сырттан мысалы біреу таныстырады, білмеймін, всегда қашқақтаймын да. Бірақ іштен кейде болады, мысалы танысқым келіп сөйлесейінші дейсің да, бірақ бірдеңе ұстап тұратын сияқты, барудан андай қорқасың, бұрын істемегесін, и как-то Вот, вот. странный сияқты сол. Вы прям меня опередили. Неден қорқасыз? Білмеймін. Маған сіз айтқандай болар, негізі четко негізі андай болады ғой, типа жаз, не деген инстаграмда көреді ғой енді медиатехникалар. Сондайлар жазасың, істейсің, енді бәрі адам өзіне лучше дейді. Сосын кейде ойлайсың, ондай адам болғасын, мен оған не бере аламын, менікі не ма деген секілді нәрсе болады. Сосын мысалы мен өзім профессиям ақыл ойым жағынан жақсымын да, бірақ просто светский беседа, андай жай әңгіме айтып отырып, ондай сөйлесу дейтін нәрселерге қызық емес, андай қызық емес сияқты, адам скучный сияқты, ондай жағынан қарағанда өзімде бар ғой. То есть сіз өз өзіңізді скучный адам деп санайсыз. Содан кейін көзіңізді қараңызшы, көзіңізді үнемі солай төмен салып жүресіз ба? Жолда кетқанда иә аяғым астына қарап жүремін неге жүрген кезде. Сол үшін әдейі негізі қалай жүремін солай olатын істерім негізі. Көбінесе жұмыстан кететін алдағы сосын кішкентай баласын на уровень төмен солардың несімен болатын боласың. Негізі былай жүрген кезде көбінесе аяғым астына қарап жүрді екенмін. Байқап тұрсаңыз, сіз жан жағыңызға қарамайсыз. То есть сізге бұл өмірге ондай қызығушылық жоқ. Балалармен жұмыс жасайсыз ғой, балаларды байқаңызшы. Ол жан жағына қарайды. Иә? Қызыға қарайды. А сізде как будто бы өмірге бір қызығушылық тек қана аяқтың астында ғана сияқты. И жаңағы сіз айтқан балалармен жұмыс жасаймын, сондықтан төмен қарап үйренгем деп. Бұл сіздің өміріңізде, как в вашей жизни это происходит? Так же, да? Сіз алдыңызға келген адамды көрмейсіз. Содан кейін алдыңызға келген мүмкіндіктерді алдыңызға келген мүмкіндіктерді өміріңізде қалай упускаете? Соны байқаңызшы. Сондай нәрсе бар ма? Ана кезде Жоқ, сөйту керек бұрын сондай еді. жағынан неде өмірде емес сияқтымын. Ол что деп сезінемін, негізі жеңіл адаммын деп именно неліктен. Өзім енді табынып не істемесем де, мысалы болады ситуация, негізі андай белгісіздікті қатты ұнатпаймын да, андай кішкене рисковать етуден қорқамын, бірақ өмір өзі алып келіп барып бір улучшать ететін сатыға өзім барып ұрынып қалмаймын да. Жағдай келіп қалып бір кісінің осындай давай өйсту керек десе, мен біреу возможно біреу айтса негізі мен не істемеймін, бар ғой, жоқ деп айтпаймын, всегда келісемін да, әйтеуір ол өсудің несі деп. Бірақ өздігімнен отырып осылай жасайыншы деп шонып өзім талпынбаймын, бірақ келіп тұрған біреу айтып тұрса, это знак деймін да, мен негізі ондай жақтан қозғалып алуға не істеймін, ол жағына ашықпын негізі. Жақсы, жақсы. Онда өміріңізге байланысты осындай нәрсе. Біздің жалпы қарым-қатынаста, жаңағы сіздің запросыңыз қарым-қатынаста болып тұр ғой. Иә? Бәрі бар, жағдай бәрі бар, мүмкіндік бар, бірақ неге қарым-қатынас жоқ деген сұрақта сіз осы нәрселерде коммуникацияға шорқақтау екенсіз.
жалпы бұл разбор сіздің денеңіздің қозғалысы арқылы өміріңізде жалпы психологический процесстерде не болып жатыр, соны көресіз. Содан кейін сіз жаңа айттыңыз, медицина бойынша бәрі дұрыс, бірақ не дедіңіз? Сол жерін тағы нақтылап жіберіңізші. Нет, гормон бәрі не да, сосын психосоматикалық тұрғыда болады, мысалы айтылмаған сөз ауызға келіп не істейді деген сияқты, может сондай жағынан болар деп. Негізі көп жерде андай сабырлы слежка не болған кезде, мысалы айтатын жерде болады, айтпайтын жер болады. Мен айтатын жерде де айтпай қалып көп нәрсені ұстап қала беремін, бар ғой, ішімде қалып қояды көп нәрсе, негізі андай көп тысқа шықпайды, кейде бар ғой, терпела деген сияқты ғой, короче. Кейде болады ашуланып ашу шығаратын жерде де мен соның бәрін ұстап қаламын, бар ғой, андай кейде кейде ойлаймын өзіме ашулана аламын ба деген сияқты. Мен іштен тынамын да, көбінесе сыртқа қатты шығармайды екенмін ғой, ұрысқа не деген нәрсе ұнатпаймын, мысалы сөйлеп айтып қалу деген нәрсе. Ашулана Конфликтке түспейтін адам алмайсыз. ешқашан конфликт. Конфликт — это больно, это страшно, возможно, да? Енді бізді үйде бала кезімізден солай үйретті ғой, жақсы қыз болуды. Возможно, ол соған байланысты. Біз өз ортамызда, үйімізде тәрбие алған кезде бізге сондай нәрсені үйретті. Үндемей қала салу, көне салу деген нәрсе. Сол жерді ойлану керек. Мен сол Психосоматика. кейде андай уже ущерб себе болатын зат кейбір жерде с умом понимаю, что мысалы айтып қалу керек, неге осыны істемедім деген сияқты, бірақ автомат сол жерде ана процесс подсознательно қайталана береді, бар ғой, үндемей қалып не істеп қала бересің кейде. Мгм, мгм. Вот, үндемей қалу деген ол денеде жинақталады. Денеде жинақталғаннан кейін ол обязательно бір жерден шығу керек. Тамағыңыз ауырады ма, жаңағы щитовидкаңыздың гормондары өзгереді ма, сол нәрселердің бәрінде байқауға болады. Енді тіпті айтпай қалу, жеткізе білмеу, өз ойыңды, өз эмоцияңды жеткізе білмеу сіздің қарым-қатынасыңызға да кедергі шығар мүмкін. Сол нәрсені де біраз қарап ойлану керек. Так, келесі. Ақнұр кірді ме екен? Ақнұр, Гүлшат, біреу кірді ма қыздардан? Так, Ақнұр, Гүлшат кірмеді. Ақнұр туралы, қалай? Сіздерге Ақнұр туралы айтсам қалай болады екен? Так, Ақнұр кірмеді, Гүлшат кірмеді. Ол кісілерді жақсы. Тағы жалпы кіріп отырған қыздар, сұрақтарыңыз бар ма? Диана кірді. Так, мына жерде Хонор Ник деген кім екен? Кірді. Қандай сұрақтарыңыз бар? Сәлеметсіз бе, Диана ханым? Мен видео жіберіп үлгермедім. Тағы да болады ма осындай разборларыңыз? Иә, келесі дүйсенбі болады. Жақсы, сол кезде жіберсем ба деп едім. Сұрағыңыз бар ма жалпы? Телесін психология туралы, жалпы өзіңіз туралы. Сұрағым көп, менде солай конфликт кезінде, конфликттен қорқамын тоже, сол кезде өзімді андай ішімнен біртүрлі дірілдеп, андай өзімді не то сезінемін солай. Тоже, наверное, сол тәрбиеден шығар, үндемей қалу сондай. Енді соны қалай өзімізге не істей аламыз, көмектесе аламыз. Қалай көмектесе аламыз? Жақсы, сұрағыңызды түсіндім. Жақсы, қазір Даже айтамыз. басқа біреулер ұрсып жатады ғой, басқа маған қатысы жоқ, басқа адамдар қасында күйеуім біреумен ұрсып жатса да, менде анандай кішкене тревожность болады екен, өзімді солай чувствую. Қорқыныш, уайымдап кетесіз. Иә. Уж қазір бір ұрсайын деп тұрған кезде соны сезіп, уже ұрыспаса екен деп андай қорқып тұратын сияқты болып тұрамыз. Иә, бұл жерде сіздің ішіңіздегі бір бала сезімі бар, одан кейін тағы да, жаңа Амина ханымға да айттым ғой, ашылып айтпау, кеудені толық кеудемен тыныс алмау, және жаңағы андай бір зіл деген болады, қазақтар айтады ғой, зіл болу керек деп, сол зіл болмай, осы нәрсе бізге үйреткен кезде нақты мағынасын түсіндірмеді ғой. Саған эмоцияны көрсетуге болмайды деп айтты. Бірақ бізде бұл жерде кішкене қате түсінік бар да. Біз бала күнімізде қатты эмоциямызды көрсетсек, там что-то страшное произойдет деген бір қорқыныш болды. Осы қазіргі кездегі сіздердің сезімдеріңіз, қорқыныштарыңыз, ол сондай қорқыныш та. Бірақ
бірақ ол балалық сипатта. Ал ересектерше біз оны басқаша жасай аламыз ғой. Қазір мен сіздерге ол туралы толығырақ ашығырақ айтамын. Алия, сұрағыңыз бар ма? Саламатсыздар. Сұрақ емес, өзім бүгін бір басымнан өткен жағдай. Таңертең жұмысқа келсем, жаңағы бір жерлесіміз дәрісін алып кетуге келді. Соны что-то өзі де бір көңілсіз болды ма екен, содан бір требовать еткендей болды да, ол дефицит. Содан менде что-то это бірден ұстап қалды. Содан вам не положено, сіз жаңадан келген пациентсіз деп жаңағы қайтардым оны. Сөйтсем, ол мен не істеуім керек, өлуім керекпін бе дейді. Мен дедім, сатып ал дедім барып. Зачем умирать? Енді жауапкершілікті алмайсың ба дегенім ғой. Диетаға отырыңыз, жесткий диетаға отырсаңыз, жаңағы қантыңыз көтерілмейді дедім. Енді оны да тыңдағысы келмеді, содан, в общем, екеуміз на ровном месте ұрысып қалдық. Обычно отношениямыз жақсы болатын. Содан өзім де ұят болды-ау дедім да, одан кейін, неге мен ұялады екем дедім. Неге мен оған әрқашан жаңағы күліп тұруым керек, неге оның дегенін істеуім керек, соны тек қана мен жерлесім ғана болғаннан ба деп өз-өзімді қойдым. Қайда барсаң, онда бар дедім. Содан жаңағы онша уайымдамадым да, но сол настрой, соны бір жұлынып жүрдім күні бойы. Содан жұлынып жүріп жаңағы жиналысқа бардым. Жиналыста жаңағы случайды айттым. Содан соны қуалап жүріп жаңағы врачына бардым. Врачына барсам, жаңағы отыр. Содан врачқа айттым, мына кісінің жағдайымен келдім дедім. Неге мынаған жазасыңдар деп. Сөйтсе, жаңағы қарасам, азып тозып кетті жаңағы адам. 2 ай көрмедім ба, 1 ай көрмедім ба, сол қатты аз кетіпті. Содан жаңағы айттым, что-то сіз аз кетіпсіз дедім. Сөйтсем бүйтеді, жаңағы дәріні ішкелі бері мен қатты салмақ тастадым дейді, 10 килограмм 1 айда. Содан мен күлдім. Енді сол сізге жақпай тұр ғой дедім. Не үшін сол үшін соғысасың ба дедім. Не үшін мен ұрысып жүрмін дедім. Ол саған жақпай тұр. Жақпай тұрған затты сен сол үшін бермедің деп ұрысып отырсың ғой дедім. Сонда до него дошло. Кешіріңізші, жаңағы жақсы болған екен ғой сіздің бермегеніңіз дейді. Представляете? Вот видите, значит, вам требуется замена этого препарата. Бұл жерде не істедіңіз? Сіз күні бойы ол кісінің сезімі үшін жауапкершілікті арқалап жүрдіңіз. Елдің бәріне ашуланып жүрдіңіз. Бірақ соңында сіз ол нәрсені көріп, ол адамға нақты структурно түсіндіріп бере алдыңыз. И ол адам да түсінді, өзіңіз де түсіндіңіз. Как часто мы вот в жизни так поступаем, да? Күйеуімізге ашуланамыз, бірақ не себепті ашуланғанымызды білмейміз. Күйеуіміз де ашуланады, бірақ не себепті екенін айтпайды. Қарым-қатынаста да, құрбымызбен, ата-енемізбен и так далее. Біз ашып айта алмаймыз. Бұл жерде ашып айтылған кезде жаңағыдай дұрыс қабылданбайды, және бізге жаңағы допты, сезім добын бізге лақтырады. Соны айтқым келгені, конфликт это не всегда плохо. Видите, я вот осмелилась отказать, отстоять свое мнение, свое право отказать. А он же нет, бился за то, что ему вредит. В итоге он понял, что этого не стоило делать, понял, что хорошо, что так произошло, что я ему отказала. И произвели, значит, смену терапии, одним словом, замену препарата. Сөйтіп, проблема решилась, екеуміз достасып, сонымен жақсы болды.
бұл жерде күшті кейс, күшті пример. Рахмет, Алия. Қараңызшы, конфликт. Біз үнемі конфликттен қашамыз. Бізді бала Иә, иә, күнімізден конфликттен, ұрыс-керістен жаңағы қашырды. Бірақ иә. ақылға келетін болсақ, сезімдерімізді, өзіміздің сезімдерімізді түсініп, басқа адамға өз сезімдерімізді айта алсақ, то есть өзімізге рұқсат берсек, осы нәрсені ауызбен айтуға, онда бұл жердегі сұрақ ашылып шешілер еді. Менің бүгін сіздерге айтқым келген нәрсе мынандай бір так. Менің сіздерге айтқым келген нәрсе осындай нәрсе. Көрініп тұр ма менің экраным? Жоқ. Көрініп. Енді көрінді. Аха. Аха. Бүгін жаңа Амина, Диана ханым, сіз сұрап жатсыздар, Алия, сіз айтып жатырсыз, иә, что басқаша жасадым. Бүгін жаңағы сіз Амина ханымдың походкасы бойынша, жүріс-тұрысы бойынша біз басқа қырынан көрдік, түсіндік, иә? Өз-өзіңізді басқа көзбен көріп, өз-өзіңізді түсіндіңіз. Қарым-қатынаста неге сұрақ бар, неге ол жер жабылмаған, эмоцияны мен айта алмаймын, неге мен оны тоқтаймын. Осы жерде бізге рұқсат бермеген шығар, бізге үйретпеген шығар. Енді осыдан кейін біз не істей аламыз? Иә? Осы уақытқа дейін неге ештеңе өзгермеді? Біз кітап оқыдық, психологқа бардық, немесе бармадық, өз-өзіңізді өзгертуге тырыстыңыз. Бірақ іштегі жаңағы айтылмай қалған сөздер, айтылмай қалған эмоциялар, мүмкін артық салмақ жиналды ма екен, мүмкін бір проблема жиналды ма екен, бәрі ішімізде тұр. Шындығына келсек, дене осы, сіз қанша жасқа келдіңіз? 30 жасқа келдіңіз, 45 жасқа келдіңіз, 25 жасқа келдіңіз, дене осының бәрін арқалап жүр. Маған айтуға болмайды, мен соңғы орындамын, алдымен елдің бәріне беру керек, содан кейін өзіме ғана бере аламын, рұқсат, иә? Миыңыз түсінеді, вот я барлық жерде айтып жатыр ғой, мен өзімді жақсы көруім керек. Миыңыз түсінеді, өзімді жақсы көруім керек екен, бірақ денеңіз түсінбейді, жібермейді. Маған әлі де болмайды, әлі де мен соңғы орындамын. Алдымен балама берем, ата-анама берем, жеткізем, содан кейін өзіме. Иә? Содан кейін өзім соңғы орында болғаннан кейін осындай нәрсе болады. Дәл қазір қараңызшы. Сіз өзіңіз бәрін жалғыз сүйреп жүрсіз. Ішіңізде бір одиночество дейміз, бір бостық бар, иә? Не қалайтыныңызды білмейсіз. Расында да маған не керек? Немесе жоқ деуге қорқасыз. Жоқ. Олай емес, былай деп конфликттен қашасыз. Тек бересіз. Менікі беру ғана, бір күні мені біреу түсінер, содан кейін маған уақыт бөлер, внимание берер, забота берер деп біз ойлаймыз іштей. Қалай? Негізінде дұрысы қалай? Қамқорлық керек сізге. Сіз өзіңізді тірі сезіне аласыз. Тірі сезіну деген біреудің махаббатына бөлену, иә? Сөйлесе алу, өз тілегіңізді нақты айтып білу, өзіңіздің шекараңызды бұзатын жерде, жаңағы Али айтқандай, шекараңызды қорғай білу. Менің де осы нәрсеге хақым бар, мен де өзімнің сезімді білдіруге хақым бар деген нәрсені жасауға болады. Неге біз жаңағы, егер психологқа барып көрсеңіз, психолог тек қана разговорный терапияға ғана барып көрсеңіз, біз сөйлесеміз. Иә? Ми арқылы вот мышление былай-былай өзгереді, былай-былай болады дейміз. Логика арқылы да сезімді таңдай аламыз. Бұл жерде өзгеріс біраз жылдар кетеді. Жалпы мен ұзақ мерзімді терапияда 6 жылдан бері жұмыс жасаймын. Сөйлеу терапиясы тез нәтиже бермейді. Біздің ми тез қабылдап түсіне алмайды. Ал тән терапиясында дене арқылы да жаңағы сіздің жүріс-тұрысыңыздан сіздегі қандай психикаңызда қандай нәрселер бар. Сол сұрақты қараймыз. Блоктың, жаңа Амина ханымда тазовый блок бар, кеудеде блок бар, және жақ сүйекте блок бар деп айттық. Осы блоктармен жұмыс жасау. Ол блоктармен жұмыс жасау арқылы денеге қозғалыс беру. Дене қозғалса, дене бірден жауап береді де, миға сигнал береді. Өзгеріс бұл жерде жылдамырақ болады. Сіздерге менің ұсынатыным 6 апталық терапиялық топ. Бұл жерде
қанша жылдан бері жиналған ауырлықты блоктарды өзіңіздің запросыңыз бойынша шешесіздер. Бұл жерде осындай зум эфирлер болады, ортақ чат болады, эфирлерде тән практикаларын жасаймыз, жеке кері байланыс жасаймыз. Өзіме рұқсат деп аталатын терапиялық топ 6 апта. Өз-өзіңізге рұқсат бересіз. Өз-өзіңіздің ішіңізде болып жатқан, қатып қалған сезімдерді шығарып үйренесіз. Өзіңізге не керек екенін, өзіңіздің қалауыңызды біліп, жаңағы Амина ханым айтқандай, значит, мне вот это нужно сейчас деп емес, мне точно это нужно деп инициативаға шығасыз. Өзіңіздің даусыңызбен маған точно осы керек дейсіз, немесе ренішіңіз болса, талабыңыз болса, соны айта аласыз. Сыйлықты, махаббатты бәріне лайықты екеніңізге өзіңізге рұқсат бересіз, және жасанды емес, прям настоящее я, нағыз өзіңізді сезініп үйренесіз. Бұл терапиялық курс. Мен психотерапевт ретінде, дене терапевті ретінде сіздерге тікелей сіздермен жұмыс жасаймын, сұрақтар қоясыздар, күнделікті чатқа күнделікті жаттығулар жіберіледі. Күнделікті жасағаннан кейін ми үйренеді, және өміріңіздегі смысл, мән дейсіздер ма, өміріңіздегі бір нақты запроста өзгерістер болады. Ортақ қолдау чаты болады. Жаңағыдай Алия сияқты қыздардың бәрімен бөлісесіздер, айта аласыздар, және видео, аудио талдау, тікелей жеке өзіңізге талдау жүргіземіз. Бәрін өзіңіз сүйреп шаршасаңыз, ішіңіз, сыртыңыздан сондай бақыттысыз, бірақ іштей бір ауырлық болса, жалғыздық болса, жалпы қарым-қатынастан жылулық сезінбесеңіз, өз-өзіңізді кейде рұқсат берген кезде кінәлі сезінсеңіз, бұл сіздерге арналған топ. 6 аптадан кейінгі өзгерістер экранда тұр. Жалпы сұрақтарыңыз болса, сұрақ қойыңыздар. Қатысу форматтары экранда көрініп тұр. Тепе-теңдік. 3 формат бар. Тепе-теңдік, тереңдік және тұтастық. Бәрі онлайн өтеді. Алматы қаласында болсаңыздар, офлайн форматта, топтық форматта өтуге мүмкіндік бар. Сұрақтарыңыз болса, қоя қойыңыздар. Әр форматтың мазмұны экранда көрсетілген. 120 мың теңге деген менің 4 сессиям. 4 тек 1 сағаттық сессия, бұл жерде сіздер 1,5 сағат жұмыс жасайсыздар. 6 тікелей эфир болады, эфирлер сақталады, практикалар сіздерде қалады. Барлық жазбалар ал 3 ай бойы тұрады. Тереңдік ол жеке диагностика, жеке терапиялық сессия, қолдау бұл жерде 2 сағаттық болады. Қосымша тағы да 30 күн сіздердің сұрақтарыңызға жауап беремін. Келесі офлайн тұтастық деген, ол офлайн кездесулер, нақты, менімен жеке кездесесіздер. Физикалық контакт болады, және трансформациялық кешкі ас болады. Так, сұрақтарыңыз болса? Бұл сонда топтық па, жоқ жеке ма? Топтық. Бірінші, екінші формат топтық, соңғы формат жеке. Рахмет. Ақнұр ханым, қалайсыз? Қалайсыз? Өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы. Так, сіз сәл кешігіп қалдыңыз. Қазір 1 минут. Амина ханым, Алия ханым, сұрақтарыңыз бар ма? Жоқ, түсінікті. Қазір Ақнұр ханымға разбор жасаймын. Осы разборда да болсаңыздар болады. Тыңдап көріңіздер. Так, Ақнұр ханым, қалайсыз? Так, өткен жолы сіз маған топқа жібердіңіз, видеоны? Топтық видео.
Мгм. Аха. Өкінішке орай сіз бетіңізді көрсетпепсіз, бірақ сізде тазы, тазовый зажим бар. Содан кейін иықтарыңыз басулы тұр. Мгм. Иә, иықтарыңызда ауырлық бар. Соның негізінде так оң жаққа қарай сізде иығыңыз басылып тұр, иә? То есть бүйтіп Ноутбук ұстап жүремін ғой көбінесе. Сол ноутбуктан болдау деп ойлаймын да бір аха, шетін. ноутбук. Бірақ қазір ноутбуксыз жүріп бара жатсыз ғой. Иә, иә, соған уже Аха. қалыптасып қалған сияқты. Қалыптасқан, қисайған, содан кейін компенсация оңнан Мгм. солға қарай. Иә, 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 қисайған. иә, иә, Жалпы өміріңізде ол қалай болып жатыр? Иықтағы басу, кеудеңіздегі, содан кейін жаңағы тазыңыздағы зажим. Өміріңізде ол қалай сипатталады, қалай ойлайсыз? тазовый зажим дегенде енді көбінесе ұят болады дегенмен өстік қой енді өзіміз. Мгм. Андай қылмысыма бүйтіп қатты күлме, қыз деген ондай болады, мындай болады деп соның несінен шығар деп ойлаймын енді. Ұят болады. Ұят Аха. болады көп айтылған сол нәрсе, иә. Мгм. Содан кейін өзім әкем сол 10 жасымда қайтыс болғаннан кейін анамыз енді барынша қатал ұстауға тырысқан да бізді. Мгм. Әкесі жоқ қыз андай мындай болып кете ма деген сияқты қорыққаны деп ойлаймын өзім кейін талдаған кезде да. Аха. Оның үстіне мұғалімнің қызымын, жаңағы мұғалімнің қызы андай болса басқалар не болады деген сияқты түсінік тағы бар. Мгм. Оны да айтып отыратын үнемі. Мгм. Өте көп жауапкершілік, иә? Иә, одан кейін сол бір психологқа барған кезде айтты маған, сен жалпы мына иығыңда өз жұртың, мына иығыңда қайын жұртың екеуін тартып сол көтере алмай жүрсің ғой деп сөйтті да, Мгм. түсір иығыңнан деп. Енді сол кезде біраз түсірген сияқты болған, бірақ әлі де бар сияқты ғой сол. Мгм. Иә, Кеше өзім жүрісімді қарап, өзім таңғалып жатырмын да, вообще байқамайды екенбіз ғой деп былайша. мгм. Көріп тұрсыз, иә? Өте көп жауапкершілік. Әлі де арқаны кеңге салып демалу, өмірдің рахатын көру деген нәрсе аздау сияқты. Мгм. Байқадыңыз ба? Иә, Аха. иә. Аха. Содан кейін жағыңыз қалай? Баяғыда жақ бойынша бір не жасаған кезде сізде де сұрақ болып еді ғой, есіңізде ма? Или болмады ма сізде сұрақ? Мгм. Вот прям мына Бірақ өзімде сол сөйлеуде де менде жаңағыдай не бар да, тез сөйлеп кету бар. Сосын мгм. жаңа көпшілікке шыққан кезде ең менің басты қорқынышым сол болған негізінде. Сол запроспен көп психологқа барғанмын негізінде. Аха, Бірақ қазір қалай? қазір енді қатты емес ондай, бірақ бұрынғыдай емес, бірақ бәрібір де жақсырақ болғанын қалайтындай не бар да. Мгм. Әлде Мгм. де толқыныс болады жаңағы көпшілікке шыққан кезде. Одан кейін жаңағы кейбір кезде де тез сөйлеп кету болады. Мгм. Мгм. Тез құтылып кеткіңіз келеді. Иә, сондай, иә. Аха, содан кейін көзге тіке қарап сөйлемейді екенсіз. Мына жақтан қарап сөйлеу керек па? Иә, ол нәрсе бұрын тіпті тұғын, мысалы, бұрын тіпті біреудің көзіне қарап сөйлеу деген мен үшін бір қиын болатын. Мгм. Мгм. Қазір енді қарай аламын, бірақ бұрын өте қатты тұғын ол Аха. нәрсе. Тіпті Сосын онлайн тоқтату қазір көз. сөйлеп тұрған кезде мында қарап сөйлеп жатсыз, иә? Жоқ, әлде М, камера іздеп жатсыз ба? жоқ, камераны енді қарау керек екен деген ой енді келді. Аха, аха. Сіз университетте сабақ бересіз, иә? Иә, иә, Мгм. PhD қорғадым дедіңіз. тұрғаным, иә. Мгм. Қазір қалай? Жалпы осы PhD қорғадыңыз, өсуіңіз қалай? Ашылу деңгейіңіз, өзіңізге рұқсат беру деңгейіңіз қандай болып жатыр? PhD қорғаған кезде менде андай сезім болған екен да, бір содан бір көп нәрсе күткен екен да мен. Мгм. Оказывается, ол PhD одан сайын үлкен жауапкершілік екен. Аха. PhD-ді қорғап бітіп, рахат-ай болам деп ойладыңыз, иә? Хаттай боламын деп ойладым, бірақ оказывается одан сайын үлкен жауапкершілік, одан сайын үлкен талаптар келді. Содан мен андай бір одан сайын не болып кетті деген сияқты нәрсе болды да. Мгм. Мгм. Сөйтіп сонымен соның жауаптарын іздеп жүрміз енді.
Аха, жауапкершілікті алып, одан кейін оған жауаптар іздеп жүрсіз. Жақсы. Ақнұр ханым, менің бүгін сіздерді бұл топқа жинаған себебім, менде 6 апталық терапиялық курс бар. Сол Мгм. терапиялық курс туралы айтып жатқам қыздарға. Мгм. Өзіме рұқсат беру деген курс. Так, қазір сізге көрсетемін. Көрініп тұр ғой, иә? Мгм. Бүгін сіз өзіңізді басқа көзбен көрдіңіз, иә? Жаңағы жүрісіңізді көріп, басқаша нәрсе байқадыңыз ғой. Иә, иә. Бұл өміріңізде қалай болып жатыр? Прям сіз туралы мына жерде ше, психологқа бардыңыз, психологияны оқыдыңыз, өзіңізді өзгертуге тырыстыңыз. Бірақ әлі де іштегі сол түйін бар. Мгм. Әлі де бір нәрсе сақталып тұр. Иә? Мгм. Тек баспен ғана жұмыс жасаймыз. Сондықтан бұл жерде денемен жұмыс жасау өте маңызды. Денемен жұмыс жасаудың маңыздылығы тезірек, жылдамырақ болады. Сіз жаңағы зажимдердің бәрін түсінесіз, зажимдермен жұмыс жасаймыз, одан кейін өз-өзіңізге рұқсат бересіз. Бұл бағдарлама өзіме рұқсат беру. Егер сіз психологқа барып, біз все-таки бәрібір сөйлесу арқылы мимен жұмыс жасаймыз. Иә? Мгм. Ми Мгм. ол да дененің бір бөлігі. Иә. Ми әрекетке бару үшін біз денемізбен бір нәрсе жасауымыз керек. Мгм. Хотя бы приседание жасағанның өзінде өміріңізде басқаша бір жаңалық болып өзгереді да. Біз соған үйренуіміз керек. Бұл терапиялық топта 6 апта болады. 6 аптада тірі эфирлер болады, тән практикалары болады, 10-15 минуттық, 15-20 минуттық практикалар болады. Өз-өзіңізге алуға, айтуға, өзім болуға, сезінуге рұқсат беретін, өз-өзіңізге не қалайтыныңызды түсініп айта алатын деңгейге жетесіз. Апта сайын тікелей эфир болады. 1,5-2 сағат күнделікті жаттығу болады. Тікелей жаңағы кері байланыс сізден менен тікелей жаңағы видео-аудио талдау жасалады. Терапевтический курс. Так, шаршасаңыз, бақыттысыз, бірақ ішіңізде тағы бір сұрақ бар. Өз-өзіңізді кінәлі сезінесіз, әлі де арқалап жүрген жүктеріңіз болса, онда бұл топта өзгеріс болады. Қатысу форматтары бағасы міне. Бірінші, екінші формат онлайн, үшінші формат офлайн түрде өтеді. Сұрағыңыз болса, сұрақ қойсаңыз болады. Осындай бірінші форматта 6 зум сессия болады, практикалар, қолдау чаты. Екіншіде жеке тағы да плюс біріншіге қосымша жеке диагностика, бір жеке терапиялық сессия. Басқа топтағыларға 1 сағат болса, сізге 2 сағат қолдау жасалады. Қосымша тағы да сопровождение болады. Осындай. Так. Түркістан Жалпы. қаласында бізде ондай не жоқ қой енді. Білікті мамандар жоқ, сондай іздеп жүргем. Сөйтіп бір кісілерге барып көрдім, олардың онша несі ұнамады. Өздері үшін оқып алған мамандар болды да. Содан кейін бір кісі келді де Алматыдан, осы жақында бізге университетке. Сол кісінің терапиясына жазылып едім. Әйтпесе сізге келетін едім. Жеке терапияға барып жүрсіз, иә? Терапияға жазылдым, иә. Жақсы. Офлайн барып жүрсіз. Офлайн, иә. Жақсы, көріңіз, ойланыңыз. Иә? Сосын Жақсы. сол бір мазалаған сұрақ тоже, қазір менде 38 жаста, бірақ не болып тұр? Климакс басталып жатыр да уже. Предклимакс, иә? Иә, предклимакс деп жатыр. Соны да уайымдағам, неге бұндай деп. Соны да жауабын іздеп солай. Психологический процесс, физиологический, бұл жерде опять-таки денемен жұмыс жасау керек. Сізге көп растяжка жасау керек. Женский практики деген нәрселер бар ғой, иә, соны жасау керек. Бабочка деген практика бар. Соны көбірек жасап, эстроген просто так не вырабатывается уже. Бізде 35 жастан кейін эстроген шықпайды. Сондықтан жаңағы дене практикаларын жасау өте маңызды. Бұл жерде психологпен жұмыс жасап, плюс дене практикасын жасау өте маңызды. Кундалини деген йога түрлері бар ғой, соларды қараңыз.
Солар арқылы одан кейін тамақтануды түзету керек. Иә, соны ойладым. Жазда соны бастау керек деп отырмын. Иә. Жазда емес, жазды күтпей қазірден бастаңыз. Нутрициологпен жұмыс жасау керек обязательно. Міндетті түрде тамақтануды реттеу керек. Ұн, нан өнімдерін алып тастайсыз. Соны жеп қоямыз ғой сол. Аха. Белокты көбейтесіз, зеленді көбейтесіз, қымыз қымыранды көбейтесіз. Солай жұмыс жасау керек. Мгм. Неге климакс жасарып кетті? Өйткені бізде жаңағы тазовый зажим бар. Сидячий работа көп. Біз қозғалмаймыз, атқа мінбейміз, жаяу жүрмейміз. Соның бәрі шпагатқа отырмаймыз. Отырып кір жумаймыз десеңізші. Отырып тұрып кір жуып жаймаймыз, иә? Соның бәрінен жасарып кетті. Сіздік 38 қайта нормально, 25 жаста болып жатыр қазір. Өте жасарып кеткен. Мгм. Сол, Да, иә. келгеніңізге рахмет эфирге. Если что, сізден чатта кері байланыс күтем, отзыв күтем. Жақсы қыздар, рахмет. Рахмет сізге де. Жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыз, рахмет. Жақсы, рахмет, сау болыңыздар. Рахмет.